Бүгін оңтүстік Қазақстан облысының жұртшылығы ұшақ апатынан қаза болған марқұмдарды соңғы сапарға шығарып салды. Ұшқыштың көмекшісі Святослав Бабаян мен бортсерік Дина Асфандиярова мен қоштасуға отбасы мүшелері, дос-жарандары мен әріптестері, сондай-ақ облыс әкімі, мәслихат депутаттары қатысты. Қайғыны бөліссең азаяды. Шымкент әуежайында өткен қаралы жиында сөз алғандар марқұмдардың отбасына көңіл айтып, сабырға шақырды. Солтүстік өңірде ұшақ апатынан қаза болған азаматпен қоштасуда кеденші Қайсар Малғаждаровты бүгін туған туыстары мен жерлестері ақырғы сапарға шығарып салды. 18 жыл кедендік бақылау органдарында қызмет еткен аптал азамат 43 жасында жарық дүниемен қоштасты. Артында еңіреп зайыбы мен 4 баласы қалды. Марқұмның жаназасы шығарылып туған ауылында жерленді. Теріскейдің мақтан тұтар аптал азаматының мезгілсіз қазасы жерлестерінің қабырғасын қайыстырып отыр. Мұндай жағдайлар қайбір кісіні болмасын тебірентеді, ойландырады, күйіндіреді. Жақсылық пен жамандық қатар жүреді деген оған еш шара жоқ қой. Біз қатаяйық, тәртіпті күшейтейік. Осындай жағдай болған кезде бұндай мәселе аз болатын шығар деп ойлаймын. Қайсар досымыз да, Қайсар әріптесіміз де болды. Қайсармен бірге бірнеше жыл қызметтес болдық. Қызметтес болғанда Қайсар қашан болса да тапсырмаларды еліміздегі жүріп атқан саясаттың ең бір адал қызметкері, азаматтығын көрсетіп, патриоттық сезім болса, Қайсарда сияқты азаматтарда патриоттық сезім деп айтсақ тура болады.